Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – сыныптан тыс уақытта. С дыбысы мен әрпі. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты – мәтінде кім және не туралы айтылғанын анықтайсыңдар. Оқудың түрлерін қолданасыңдар. Көркем жазуды үйренесіңдер. Сабағымызды жұмбақ шешуден бастайық. Кім тапқыр екен? Анықтап жіберейік. Сауыз қанды сағызды, сарым сақты сәбізді бастап тұрған қай дыбыс? Дұрыс, сы дыбысы екен. Балалар, есімізге түсірейікші, сы дыбысы қандай дыбыс? Жарайсыңдар, сы дыбысы дауыссыз дыбыс. Мәтінге назар аударайық. Сыныпта сөздік диктанты жүріп жатқан. Сана соңғы сөзді жазып болып, қайта оқып шықты. Сызғыш деп ішінен бір неше рет қайталады. Дұрыс жазылғандығына сен алмай отыр. Көрші отырған сәуленің дәптеріне қарап еді, сызғыш деп жазыпты. Солай бір түсеп қойды да, алдыңғы партада отырған сәкеннің дәптеріне мойнын созды. Ол сызғыш деп жазыпты. Әй, осының жазғаны дұрыс болар деп ойлаған сана, шы әріпін сыға бірақ түзетті. Келесі күні мұғалім, өз біліміне сенбей, жұртқа шалтақтаған санар бір сөзден екі рет қате жіберді деп хабарлады. Оқушылар дөгілді. Содан бері санар басқаның дәптеріне қарауды қойды. Балалар, мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріп көрейік. Әңгіме кім туралы? Дұрыс, әңгіме санат туралы. Санат не істеді? Я, балалар, санат дәптеріне сызғыш деп жазды. Сәуленің дәптеріне неге қарады? Санат сәуленің дәптеріне өзінің жазғанына сенімсіз болғандықтан қарады. Сәуле мен Сәкен қалай жазды? Я, балалар, Сәуле мен Сәкен де сызғыш сөзін қате жазды. Санат қандай әдетін қойды? Дұрыс, санат басқаның дәптерінен көшіруді қойды. Балалар, болашақта сендер де санаттың қатесін қайталамаңдар. Өйткені, көшіру жаман әдетке жатады екен. Өздеріңнің білімдеріңе сенімді болыңдар. Ребус шешіп үйренейік, балалар. Суретте не бейнеленген? Дұрыс айтасындар. Бақаның суреті бейнеленген, және шыбынның суреті бейнеленген. Бақаның суретінің қасындағы үтірге назар аударамыз. Суретте неше үтір болса, сонша дыбысты қысқартамыз. Яғни, бақа сөзіндегі соңғы бір дыбысты қысқартамыз. Сонда қандай сөз шығады? Алдыңғы тұрған буынды қосып оқиымыз. Са-бақ. Дұрыс айтасындар, балалар. Ребусымыздың бірінші шешуі сабақ екен. Енді екінші сөзді табуға назар аударамыз. Шыбынның суретінің алдындағы тұрған екі үтірге қарай қойыңдаршы. Ендеше шыбын сөзінің алдыңғы екі дыбысын қысқартады екен біз. Сонда қандай сөз шығады? Са-бын деген сөз шығады екен. Балалар, сабақ, сабын сөздеріне дыбыстық талдау жасап жіберейік. Сабақ сөзі. Бес дыбыстан тұрады. Буынға бөлінгерші. Са-бақ. Екі буын бар екен. Өйткені сабақ сөзінде екі дауысты дыбыс бар. Сабын сөзіне дыбыстық талдау жасайық. Қанеки, бірге буынға бөлейік. Са-бын. Екі буын. Өйткені сабын сөзінде екі дауысты дыбыс бар. Сабақ сөзі де, сабын сөзі де барлығы
бес дыбыстан құралады екен. Жарайсыңдар, балалар. Сендердің де жауаптарын дәл осындай болғандығына сенімдімін. Сабақ, сабын сөздерін пайдалана отырып, сөйлем құрап жіберейік. Сызбаға назар аударамыз. Санат. Сабақ оқыды. Сөйлемді қайталаймыз. Санат, сабақ оқыды. Сөйлем неше сөзден құралған? Дұрыс айтасыңдар, сөйлем үш сөзден құралған екен. Сызба мен суретке назар аударамыз. Сөзді оқиымыз. Сара. Арғарай ойланамыз. Жауабымызды бірге тексерейік. Сара сабынмен жуынды. Сөйлем неше сөзден құралған? Дұрыс. Сөйлем үш сөзден құралған. Жарайсыңдар, балалар. Сендердің де жауаптарың дұрыс деп ойлаймын. Келесі тапсырмада С әріпі кездесетін сөздерді оқуды қайталаймыз. Сол. Санат. Су. Асу. Сау. Асау. Сан. Сана. Су. Суат. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, берілген сөздерді оқи отырып, дыбыстық талдау жасаймыз. Сан сөзінде неше дыбыс, неше әріп бар? Дұрыс. Сан сөзінде үш дыбыс, үш әріп бар. Неше буын бар? Дұрыс. Сан сөзінде бір буын бар. Өйткені бір дауысты дыбыс бар. Келесі сөзді оқимыз. Сана. Сана сөзінде неше дыбыс, неше әріп бар? Дұрыс. Сана сөзінде төрт дыбыс, төрт әріп бар. Неше буын бар? Дұрыс. Екі буын бар. Өйткені сана сөзінде екі дауысты дыбыс бар. Келесі сөзді оқимыз. Санат. Санат сөзінде неше дыбыс, неше әріп бар? Дұрыс. Санат сөзінде бес дыбыс, бес әріп бар. Санат сөзінде неше буын бар? Ия, балалар, санат сөзінде екі буын бар. Өйткені екі дауысты дыбыс, үш дауыссыз дыбыс бар екен. Жарайсыңдар, балалар. Жазу ережесін есте сақтаймыз. Партада дұрыс отырыңдар. Дәптерді партаға көлбеу қойыңдар. Қаламдарыңды дұрыс ұстаңдар. Дәптерлеріңді ашып, С әріпінің бас әріпі мен кіші әріпін көшіріп жазып шығамыз. Жазу барысында бас әріпі мен кіші әріпінің байланысына мән береміз. Берілген сөздерді оқимыз. Санат. Дәптерге санат сөзін үлгідегідей көшіріп жазыңдар. С әріпі мен А әріпінің, А әріпі мен Н әріпінің, Н әріпі мен А әріпінің, А әріпі мен Т әріпінің байланысына назар аударыңдар. Сула. Сула сөзін дәптеріңе көшіріп жазыңдар. С әріпі мен У әріпінің, У әріпі мен Л әріпінің, Л әріпі мен А әріпінің байланысына назар аударыңдар. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Мәтінде кім жайында айтылғанын анықтадыңдар. С әріпін жазуды, сөзді буындап және тұтастай оқуды үйрендіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар. Сәлеметсіңдер, мен оқушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы дос болайық бәріміз. Бүгінгі сабақта сыныпта
дұрыс қарым-қатынас жасауды үйренесіңдер. Оқушылар, сендердің достарың бар ма? Бар болса көп пе? Олай болса, мен сендерге қазір дос туралы мақал мәтелдер айтайын. Сендер менімен бірге қайталап отырыңдар. Досы көпті жау алмайды, ақылы көпті дау алмайды. Жаман жолдастан таяғым артық. Күлме досыңа, келер басыңа. Оқушылар, бұдан басқа да көп деген мақалдар бар. Сендер осы мақалдарды жаттап алыңдар. Суретке қараймыз. Кімдерді көріп тұрмыз? Адамдарды көріп тұрмыз. Ортадағы қызға қараймыз. Бұл көп адаммен қарым-қатынас жасайды екен. Кімдермен қарым-қатынас жасайды екен? Дәрігермен, мұғаліммен, отбасымен, таныс адамдармен және досымен қарым-қатынас жасайды екен. Ал енді тағы кіммен жасайды? Ата-әжесімен қарым-қатынас жасайды. Сыныптағы оқушылармен қарым-қатынас жасайды. Тағы да көршілермен қарым-қатынас жасайды екен. Яғни, қарым-қатынас жасаған кезде әдепті, сыпайы сөздерді қолдану керек екен. Олай болса, қарым-қатынас дегеніміз не? Қарым-қатынас бұл адамдардың әңгімелесуі, кездесуі және бірлесе жұмыс істеуі. Жақсы қарым-қатынас адамдардың бірін-бірі дұрыс түсінуіне, достасуына көмектеседі. Оқушылар, енді мына суретке қараймыз. Кімдерді көріп отырмыз? Оқушыларды көріп отырмыз. Ал енді бұлардың қарым-қатынасына қандай баға беруге болады? Бұлар бірін-бірі тыңдап, біреу сөйлегенде екіншісі бөліп отқан жоқ. Араларында сыйластық бар екен. Және сыпайы сөздерді қолданып отыр екен. Енді ізеттілік дегеніміз не? Қазір топтастыру жасап көрейік. Ізеттілікке әдептілік жатады екен. Қарапайымдылық жатады екен. Инабаттылық және сыпайылық сияқты қасиеттер жатады екен. Ал олай болса сыпайылық дегеніміз не? Сыпайылық адамдарды сыйлау, дұрыс қарым-қатынас жасау, өзгелерді құрметтеу. Ал енді мына суретке қараймыз. Нені байқадық? Екі оқушы. Осылардың қарым-қатынасын дұрыс деп айтуға бола ма? Әрине болмайды. Өйткені қабақтары ренжулі боп тұр. Яғни олар дұрыс қарым-қатынас жасамады. Олар бір-біріне дөрек сөздер айтты. Бір-бірін сыйламады. Олай болса балалар, осы қарым-қатынас жасау туралы бейне материалды тамашалайық. Так-та, қазір қатыра бір нәрсе салайын. Маған бор беріңізші. Сәлеметсің бе, күшік? Қайда тұғып қойғансыз? Менің сурет салғым кеп тұр. Саған не болды? Неге дөрек сөйлеп тұрсың? Неге бұлай? Неге бүгін мені ешкім жақтырмайды? Мен не істедім? Солай де. Тағы да кім сені ұнатпады? Барлығы менімен ойнағылары келмей, ойыншық та бермеді. Сен олардан сыпайы түрде сұрадың ба? Ештеңе де сұрамадым. Жалынып тұруым керек па? Түсінікті. Сен дұрыс сөйлеспегендіктен ешкім де сенімен ойнағысы келмейді. Дұрыс сөйлеспеу? Сонда қалай сөйлесуге болады? Ештен кетпейді. Қазір саған үйретейін. Олай болса, тезірек үйретіңізші. Мен не істеуім керек? Алдымен сыпайы түрде өтінемін деген сөзді қолдана отырып сұрау керек. Маған үйретіңізші, өтінемін. Түсінікті ме? Не үшін? Сонымен мен күтіп тұрмын. Үйретіңізші мені, өтінем. Міне-міне, егер де басқалар саған жақсы қарасын, дос болсын, көмектесін десең, сыпайы түрде сөйлесе білу керек.
бұл жерде саған сиқырлы болып келетін сыпайы сөздер көмекте салады. Сиқырлы сөздер? Керемет! Сіз оларды білесіз бе? Әрине білемін. Міне ғажап! Айтыңызшы, өтінем! Жарайсың. Көрдің бе? Сен енді өтінемін деген алғашқы сиқырлы сөзді білесің. Біреуден бір нәрсе сұрамас бұрын, бұл сөзді міндетті түрде қолдану керек. Тағы қандай сөздер бар? Сыпайы сөздер көп. Сәлеметсіз бе, сау болыңыз, қайырлы күн деген сөздерді кездескенде немесе қоштасқан сәтте айтады. Оқушылар, бейне материалды тамашалап болсақ, нені байқадық? Күшік қандай сыпайы сөздерді үйренді? Сол сыпайы сөздерді кім үйретті? Күшікке сыпайы сөздерді ұлу мұғалім үйреткен екен. Яғни мұғалім сендерді әдептілікке, сыпайылыққа үйретеді екен. Ал оған дейін күшікті достары неге ойнатпай қойды? Себебі ол дұрыс ойнамады, сыпайы сөздерді қолданбады. Соңынан ол сыпайы сөздерді үйреніп алды. Оны достарының барлығы жақсы көрді. Олай болса балалар, күшік қандай сыпайы сөздерді үйреніпті? Қазір соны топтастырайық. Сәлеметсіз бе деген сөз үйреніпті. Сау болыңыз, өтінемін, кешіріңіз. Ғапу етіңіз деген сыпайы сөздерді үйреніпті. Бізде сондай сөздерді айтып жүрейік. Ал енді оқушылар, сәлемдесу түрлерін есте сақтаңдар. Сәлеметсіз бе? Аман есенсіз бе? Армысыз? Сәлем бердік. Ал енді тәулік мезгілінде қандай сөздер айтылады екен? Қайырлы таң, қайырлы күн, қайырлы кеш деген сәлемдесу сөздерін айтып жүрейік. Оқушылар, сыныптағы қарым-қатынас ережесін қазір оқимын. Сұхбаттасыңның сөзін бөлме. Аяғына дейін мұқият тыңдаңдар. Өтінемін және рахмет сөздерін қолданыңдар. Адамды ренжітіп алатын сөздерді айтпаңдар. Балалар, біз менің мектебім деген бөлімді аяқтадық. Енді мына сұрақтарға жауап беріп көрейік. Мектепте білім аласың. Иә ма, жоқ па? Иә, мектепте білім аламыз. Кітапханашы дәрі береді. Иә ма, жоқ па? Әрине жоқ. Кітапханашы бізге кітап береді екен. Егер жаяу келе жатсаң, сен жаяу жүргіншісің. Иә ма, жоқ па? Иә, жаяу жүргіншіміз. Мектепте асқана, кітапқана, шаштараз бар. Балалар, мектепте асқана мен кітапқана болады, бірақ шаштараз болмайды екен. Әңгімелесу кезінде адамның сөзін бөлуге болмайды. Сөзін бөлуге бола ма, болмай ма? Әрине, болмайды екен. Сабаққа кешігіп келуге болады. Дұрыс па? Әрине дұрыс емес, сабаққа кешікпеу керек. Оқушылар, бұл бөлімде біз нені білдік? Мектебің туралы білдіңдер. Мектепте білім алуыңа көмектесетін адамдармен таныстыңдар. Мектеп ережелерін сақтауды үйрендіңдер. Адамдармен қарым-қатынас жасауды үйрендіңдер. Үйіңнен мектепке дейінгі қауіпсіз бақытты анықтадыңдар. Оқушылар, бүгінгі сабақта біз нені білдік? Дұрыс қарым-қатынас жасауды үйрендіңдер. Сыныптағы қарым-қатынас жасау ережелерімен таныстыңдар. Оқушылар, сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар.
Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Сабақтың тақырыбы жыл мезгілдері жануарларға қалай әсер етеді? Бүгінгі сабақта жануарлардың жыл мезгілдерінің ауысуына қалай дайындалатынын білесіңдер. Балалар, бір жылда неше мезгіл бар? Тамаша, бір жылда 4 мезгіл бар. Әрбір жыл мезгілінің өзіне тән ерекшелігі болады. Жануарлар жыл мезгілдерінің ерекшеліктеріне қарай бейімделіп отырады. Мысалы, қоян. Қоянның түсі жазда сұр, ал қыста қардың түсіне ұқсас болып, ақ түске өзгереді. Қыстың жаздан қандай айырмашылығы бар? Ия, қыста суық, ал жазда ыстық. Қыста жануарларға азық тауып жеу қиынға соғады. Сол үшін олар қысқа азық жинайды. Ал балалар, барлық жануарлар қысқа азық жинап дайындалама? Дұрыс, кейбір жануарлар ғана азық жинап қысқа дайындалады. Қысқа азықты қай мезгілде жинайды? Ия, көз мезгілінде жинайды. Олай болса, тиін мен тышқан күзде қыс мезгіліне қарай қандай азық жинайды? Тиін жаңғақ пен қарағайдың, аршаның тұқымымен қоректенгендіктен, ол қысқа жаңғақ пен қылқан жапырақты ағаштардың тұқымын жинайды. Ал тышқан дәнді дақылдармен, өсімдік тамырымен, жемістермен, шөппен және басқа да жәндіктермен қоректенеді. Тышқан дәнді дақылдардың дәнін ініне тығып жинайды. Оны ол қыс бойы азық етеді. Мына суреттегі құстарды атайық, балалар. Қандай құстар? Шұбар шымшық, көк шымшық, сарайдар үйрек, тырна. Балалар, бұл құстар күз мезгілінде қайда ұшып кетеді? Ия, балалар, олар суыққа төзімсіз. Себебі қыста күн суық болады. Олар қоректенетін өсімдіктер өспейді, жәндіктер болмайды. Олай болса, қыста құстарға азық тауып жеу қиын. Сонымен бірге құстар қатты суыққа шыдамағандықтан жылу мен қорек іздеп жылы жаққа ұшып кетеді. Мына жануарларды білесіңдер ме, балалар? Тамаша, қане онда бәріміз бірге айтайық. Аю, борсық, кірпі, түлкі, бұлан, қасқыр және суыр. Жарайсыңдар, балалар. Жазда бұл жануарлар азығын молынан тауып жей алады. Себебі күн жылы, өсімдіктер көп өседі. Түрлі жануарларды орманда кездестіре алады. Ал қыста ше? Бұл жануарлардың қайсы орманда жүреді? Ия, балалар, қыста көп аң орманда жүрмейді. Себебі азық табу қиын, сондықтан кебіреуі ұйықтап қалады. Мысалы, кірпі, суыр және борсық пен аю. Бұл аңдар көктемде күн жылынғанда оянады. Суырдың қысқы ұйқысы 6 айдан 9 айға дейін созылады. Бұл суырлардың мекен ететін ортасына байланысты болады. Мысалы, көктем ерте шығатын аймақта суыр тіршілік ететін болса,
онда суыр 6 ай бойы ұйықтайды. Ал кейбір аймақтарда көктем кеш шығады. Ол кезде суырлар 9 ай ұйықтайды. Ал түлкі мен қасқыр ұйықтамайды. Олар жыртқы шаңдар. Түлкі мен қасқырға да қыста азық табу қиын. Себебі жаздағыдай жануарлар көп емес. Сондықтан олар күні бойы азық іздеумен болады. Азық аз болғандықтан қасқыр мен түлкі арықтап та кетеді. Бұлан да қыста ұйықтамайды. Ол өсімдікпен қоректенеді. Ал қыста өсімдіктер өспейтін болғандықтан бұландар да азық табуға қиналады. Кейде бұландар аш қалады. Сол себепті орманшылар қыс мезгілінде бұландарға арнап шөп даярлайды. Солай бұландар қыстан шығады. Күзде жануарлар қысқа дайындалады. Мысалы, тиін, тышқан, өздеріне қор жинайды дедік. Ал жыл құстары аққу, қарлығаш, тырна жылы жаққа ұшып кетеді дедік. Аю, борсық, суыр, кірпі ұйықтайды деп айттық балалар. Енді сабағымызды қаншалықты түсінгенімізді байқау үшін мына тапсырманы орындайық. Балалар, берілген суреттерге мұқият қараңдар. Мына суретте қай мезгіл бейнеленген? Тамаша, жаз мезгілі. Ал мына суретте ше? Дұрыс, балалар, қыс мезгілі бейнеленген. Енді, балалар, төмендегі суреттерге жақсылап қарап, қай жануардың жаз мезгілінде жүргенін анықтаңдар. Ойлануға 10 секунд уақыт беріледі. Ойланып жауап беріңдер. Тамаша, енді жауабымызды тексерейік. Қай жануарлар жазда тіршілік етіп жүр екен? Тамаша, аю орманда жүр, кірпі саңырауқұлақ жинап жүр, ал бұлан шөп жеп жүр. Жарайсыңдар, балалар. Енді қыс мезгіліндегі жануарларды анықтайық. Жауабымызды тексерейік. Қыста түлкі жан жағына қарап азық іздеп жүр. Бұлан да қар арасынан өсімдік іздеп жүр. Қасқыр да өзіне қажетті азықты іздеуде. Балалар, жарайсыңдар. Жаз мезгілінің де, қыс мезгілінің де суреттерін дұрыс анықтай алдыңдар. Жарайсыңдар. Енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта жануарлардың жыл мезгілдерінің ауысуына қарай, олар қалай дайындалатынын біліп, олардың өзіне тән ерекшеліктерін анықтадыңдар. Жақсы, балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!